түркияда инфляция деңгейі шамамен он пайызға өсті бұл бұлтыр қаңтардан кейінгі ең жоғарғы көрсеткіш анадолы елі экономикалық сынақпен күресу үшін барын салуда алайда оның өзі жеткіліксіз болып тұр себебі қалтаны қаққан қымбатшылық ырыққа көнбей тұр үкіметі инфляцияны ауыздықтауға бар күшін салып жатыр алайда оның тұрақтайтын түрі жоқ елдің статистика институтының мәліметінше тұтынушылық бағалар шілдеде тоғыз бүтін процент ал жылдық өсім қырық бүтін 83 көрсетті Бағаның ең үлкен жылдығы өсімі яғни 82 бүтін 162 процентпен қонағы дамхана мен мерамханаларда байқалды. Медицинал қызметтер 76 паез қымбаттады, ал бағаның баяулығы тұрғын үй секторына байқалды. 19 процентті көрсетті. Тасымалдау қызметі бір айда 17, 17 қымбаттады. 175 паезға қымбаттады бүкіл әлемде инфляцияның осы үрдісте екенін көріп отырмыз бізде солай бұған жол бермеу үшін жалақы да айтарлықтай өсті шілде ол шамамен 70%-ға көтерілді бірақ өскен жалақы қымбатшылықтың көлеңкесінде қалып қойып отыр сарапшылардың пікірінше бағаның өсуіне орталық банктің пайыздық мөлшерлемені төмен ұстауы жазғы маусымдағы астық бағасының қымбаттауы сыртқы нарық конъюнктурасына байланысты жанармайдың көтерілуі себеп назар аударсаңыз бұл процесте бізде ешқашан ымыраға келмейтін екі нәрсе бар бірі жұмыспен қамту екіншісі өсім көптеген ішкі және геосаяси мәселелердің қааттасуына байланысты инфляция деңгейін тағы бір таңбалы санға түсіреміз қымбатшылық әсіресе қарапайым тұрғындардың қалтасын қақты үкімет арнайы бағдарлама қабылдап қымбатшылықпен күресті күшейткенімен маңызды секторларда баға бой бермей тұр сондықтан оңтайлы жол еңбекақыны өсіру болып тұр меруерт қанағат түркиядан